Павлодарлық студенттер кеңестік автоөнеркәсіптің бірегей үлгілерін жинақтады. Ашық аспан астында өтіп жатқан көрмеге көне көліктер мен автомототехника түрлері қойылған. Солардың бірі зауыттан 1998 жылы шыққан АК автокөлігін студенттер электрокарға айналдырған. Машина жасау факультетінің студенттері ретро-көліктерді әр өңірден жинайды. 1968 жылы шыққан «Москвишті» Петропавлдан айдап әкелді. Толық қалпына келтірілген көлік көрмеге қойылды. Студенттер әйгілі «Запорожецті» жөндеуден өткізді. Дәл осы модель бір кездері кеңестік автомобильдердің шағын классында эволюция жасаған. Оған екінің бірі қол жеткізе алмайтын. Көрмедегі ең көне жәдігер 1955 жылы шыққан «Победа» автокөлігі. Родной. Зауыттан шыққан қозғалтқышымен тұр. Біз оны жуып, тазалап қалпына келтіреміз. Қазір оның техникалық жағдайын тексеріп жатырмыз. Барлық бөлшегін түгендейміз. Қандай қосалқы бөлшек керек болады, соны анықтаймыз. Қалпына келтірушілер тек антиквариатты жандандырып қоймайды. Төртінші курс студенті Богдан Загозин электрлі мотоциклдерге әуіз. Бұл оның ескі Рига мопедінің негізінде жинаған алғаш үлгісі. Арманындағы техниканы қалпына келтіруге бір жыл жұмсаған. Это мотоцикл в форме чоппера. Бұл чоппер мотоциклы тәрізді үлгі. Түсі ерекше болып шықты. Мен оны бояған кезде арнай техниканы қолдандым. Кеңестік дөңгілектерді де орнаттым. Студенттер 3 жыл ішінде 20-ға жуық ретротехникаларды жинаған. Коллекцияларын олар жыл сайын толықтырып отырады. Кейбіреулері өзгеріп қана қоймай, электромобильдердің гибридті нұсқасына айналады. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, 24 KZ, Павлодар.